Алматы тұрғыны көлігін жылыту үшін ішіне от жаққан. Темір тұлпарын қолдан жылытуға тырысқан қарияның бұл әрекеті әлеуметтік желіде қызу талқыға түсіп, көпті таңғалдырған еді. Жүргізуші салонның ортасына ашық отты пеш жасап, екі жағына газ баллондарын орналастырған. Белгілі болғандай, ол бұл әрекетке бірінші рет барып тұрған жоқ. Мен бұл қадамға қызық үшін бардым. Әрине қауіпті екенін мойындаймын. Кептелісте не тағы бір жерде көліктің өртеніп кетуі әбден мүмкін еді. Көлік құралын пайдалану ережелерін бұзған жүргізушіге қатысты полиция шара қолданды. Көлік мамандандырылған айыппұл тұрағына қойылды. Қазақстан Республикасының әкімшілік заңнамасына сәйкес шаралар қабылданды. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 590 бабы 7 бөлігі бойынша материал жинақталды. Мұндай көлікті басқару ең алдымен оның иесіне, жолаушыларға және басқа да жол қозғалысына қатысушыларға қауіп төндіретіні анық.